بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم مخبت ياسب الغن الله اسم بلن اختبار غزغا بطن دنيا تطرلار كنغرسان باشقورتستان وكيلدگ هم باشقورتستان تطرلار ملي مدني افتنوميسان بيوك اسلام تغريمتنا باقشتانغان ديني اجتماعي برغرامسان نوبتتغز شغرالشن تقديم اتبز السلام عليكم غزيز ملات جمله بزگه رخات برسن یا اله العالمین دیب دغالار قلمق تبز ربم حکمت بلن اش بزنن کنگلرنه خالق بز انگلسن بزنن سوزلرنه خرمت تمرششلر بگنگه پروگرام بز مختبر شخصلر بز روبریکسنده اول روف رفقات اوله ادریسف جنبلره بزنه مختبر شخصلر بز گزلگندن دیب اتادق خرمتل روح رقادوچ خوش کلدگز بزنن ستودیو بزغا زور رحمت شکر روزش اوزگز خاقنده شخصیتگز هم ده خزمت افقلرگز خاقنده ایتگزالی سز بید خالق بزنه قیاشتان ایلرغا کوتردای بولوب خدمت ایتوشی халқыбызның сүйікті ұлы Шағмағыш районы Абылай ауылында тудым. Онда мектеп бітірдім. Онан оқырға келгеш авиация аграр университеттер тирәсендә йөргәннән соң инде заводларда эшләгәннән башка дәрт университетын тәмамладым. Белеп педагогикасында эшләдем. Әлдә булса студентларымны шурыйм әле. Ондан соң инде Белеп аспирантура Сәсәр фәннәр академиясының Башкортстан филиалы тарих тілі әдебиет институтында аспирантура өттім. Академик Ғайса Хүсейіновта диссертация оқыдым. Анан 39 жыл университетте ғұмыр өзді студенттер білен. Һәм бір үк вақытта Фердуня Қасым қызы Қасымова 1992 жылда Шәрік радиосы ашылғаш, ел сенсация болып ашылды Шәрік радиосы. Мені университеттен дәрістен келіп алды. Рәуф әйдәлі, мен радио аштық, мен баш мұхаррир. Сен керексің дей, мектен Фердуна апа, мен бітанын микрофонын нешіп тұрғада білмеймін деймін. Йоқ, сен болдырасың дейп, шылай деп, ол мені журналистика алып біріп кетті. Міне бұл күндерде 90 яшын өткеруші Фердуна апа Қасымова, Фердуна Қасым қызы. Біздің бек мұқтабар шақшылары біздің бір сейінді, аның орыны міне сіздің бұры рубрикада ең түрдәдір енді, түрдәді бөлемін. Фердуна апа алып келді, һәм шылай деп, мен журналистика кіріп кеттік. Һәм шушы дауам етті, анан соң енді Отна газетіне шақырдылар. Анасын әлі біз сүйінші деген газетті шығарып алдық. Банққа да шақырдылар замправлеші. Банқын бұл үшлеваларға тұры келді. Қазан банқын мұнда республикада көрсетір үшін енді. Анасын бүгін күнде Башкирлер университетінде студенттер білен көп үшленді. Әлі Үміт газетіне шақырып алдылар да, онда енді қайверші болып үшлейін. Демек Үміт газетіміз. Рауф, қардаш, әйтігіз әлі мұна Әхлі ислам ғалимлері біз үміт ол нәрсәніңдір болғанын тілей. Ә, инаныш оңа ұшана дейлер, әміна фидақарлік, ғайрат оны бұлдыра. Мұна бұ үміт ғазетісінің бүгінгі халеті қақында да, бүгінгі қуаты қақында фикірігізін айтсағызшы. Үміт ғазеті бүгін күнде республикада милли тілді шығушы зұр тиражлы ғазеті енді ол, халық бек яратып оқи. Бек қызықлы хәл, хәтті 90-96 яшлік кішілерді біздің Үміт газетін оқилар, олар енді шолтыраталар, бір номер келмесе де бір шылалар, ауырыпта кетерге әмкендер хәтті газет келмеңге. Шынке 24 білі газетті ол көп профилі деп әйтегінде. Газеті, анда балалар үшін де бар шатқылар, дин биті бар, әр номерді дин сабақлары беріле, анда енді Фатима ханым алып бара ол рубриканы, һәм біздің Эльвира Сәдуллина. Ну, мен енді алып барған негізде шахыстылар, зор шахыстылар біз халқында. Жазарға тұршам енді, сенге көптер оралашыға мүмкінлігі болды. Шынан да, Шәрік радиосында шіләген шүрда енді, ол бек популяр радио болды енді заманда. Қазір енді телевизор қорғаушылар үшін айтам, ол Роксан радиосы деп атала. FM 103 мегагерстік ешілікті әшілей.
Ну, Шәрік радиосының баласы, енді ол баласы, ол шулық традицияны дауам етті. Ләкен заманда Шәрік радиосы енді ол 5 тілде, инглиз, рус, неміс, татар, башқырт тілдерінде бүтін дүнияға шығайды. Қысқадылықтан флоридсаттар фан ұйыштырған еді. Мен шул шырда енді 93-ші жылда біз бетінде бүгін сөз алып барашақ біз бүйек елкташыбыз Әмірхан Ағайынеке хақында. Шынан да бұл Әмірхан Ағайынеке хақында сөзіне алып барғанда, біне бұл радио білен бейлерге тұр келе, шынки 93-ші жылда Қазанда Әмірхан Ағайынеке сөйлесіп отырғанда, ол туған жақларын қайтып көресім келе деген сөз. Ол соңғы тапқыр қайтып бұлыр енді деп айтып та қойды. Шынан соң енді мен Флорид Саттаровқа мұрәжағат еттім, шындай хал. Біздің бүйек жазушымыздың туған жақларын көресі келе, ол енді айда ұйыштырамыз дейді, Солай айтып біз шақырып алдық, самолеттен қарсы алдық. Мұсафы Мүлікованың жақташы қосылды. Солай айтып біз ана қарсы алып, туған жақларына саяхат етіп, біздің режиссерымыз, һәм операторымыз Елдар Еникеевтің бізді ұзатып барды. Видеоға түсірді әр адымы біздің. Соңынан енді біз Ешілікке қойты деген фильмде ішіледік. Һәм Шәрік телевидениесінен халыққа жеткірдік. Мына шундай бір беке мотор бір біздің ижади сахифа болған еді заманында. Һәм бұл кадрлар әлде сақланған. Сіз Уфа тирәсінде туған, һәм Уфада өскен кеше, өзіңіз тарихи біләсіздер әлі. Мына шушы Уфаның өзінен генә де бик көп мисаллар табырға мүмкін. Дұрыс. Яғни Ғалия мәдрәсәсі мәселен, оның тарихын біләсіздер, енді кімдер салынған екен. Нұрат мәне, аны мен Сәйфи ағай сөйлей тұрған еді, аналардан ішіткенім бар. Мұнда мәселен, Назировлар деген миллионерлар болған енді, Салахтин Бәләтдин Назировлар. Мұна Ғалия мәдрәсәсін салдырып үшін, солар енді 30 мың Николай ақшасы білен 30 мың ақша берген болғандар. Һәм башқалар, башқа байлар да енді. Әйе, ана Хакимов деген бай, Ике манаралы мәсетіне салдырған кіші енді ол шонағы қоршы ақтаған аның үйде сақлана үйде әлі қазірді бардыр әлі ол. Ол бік түбәнден көтерілген кіші ол Хакимов. Мұна аның турында сондай легенда сөйлелер еді енді бір десем мі делған ма ол еш уақытында күті күткен емеш. Әй күті күткен емеш. Хәм өзінің үйінде теге аның мәқсус намаз бөлмәсі болған. Шул намаз бөлмәсіндә Кілемнен башқа бір нәрсе жоқ. Мына кілем бик яхшы. Стеналарда бір әйбер жоқ, бір нендей үстел орындықлары жоқ. Әй, намаз бөлмәсі ол бик чиста, кілемдер генә җәйелгән. Ләкин шушы намаз бөлмәсендә шүйлә илнеп торган имеш, аның яш вакытта күтү көткән шахта киеп җиргән шавоталары белән сыр куа торган шавыркысы, озын шавыркысы. Мана Буайев енді миллионерға әйлен кәштінде ана шул шабатасы білен шабырқысын сақлаған ол. Ұнытма, кім едің де кім болдың? Мына бұл бір ғибратлы нәрсе. Рауф, қардашымыз, айтыңыз әлі, мына китапларда кіші жазмышы дейлер, кішілерде китап жазмышы дейлер. Хатта китапсыз үйіні терезесіз бөлме кібік те дейлер. Мына сіз бүйікләребіз турында, халқыбызны хүрмәт һәм бүйіклік иясе итүшілер хақында бик көп мәғлүмәтлі һәм көп китапларыңа да өзегіз жан үрген кішілерінің бірсі боларақ, әлбәттә, бүгін өзегіз әйткәнше, бүгін хатыр тұртмабызда, аның рухы, аның ғымыры, һәм дә аның біздің буынларының, ерекләрімізнің еңнішке қылларын тілге кетірген шақысы біз, Әмірхан бабамыз Еникеев торында сіз өзіңіз айттыңыз. Әлбәтті, бұл ел, бүтін дүния татарлары конгресс тарапынан шақысларымыз хақында иғлан етілді. Әмірхан абыйымыз, Әмірхан бабамыз хақында тағы да сізнің жүрегіңізде нендей хисләр? Әмірхан аға Еникені бір тап көрген кеші де оның хатірінде сақтай тұрғандыр.
бір күріші бір көмір деген кебек, ол аналарының қатерінде қола тұрғандыр деп өлем енді. Хәм Башқыстанда да, Татарстанда да аның қатерлеушілер, аның істәлігін соқлаушылар көптер деп өлем енді. Мен енді мына Гүлфия Гайнуллинаның Қазанда, Қазан университетінде бұл өлкеде ішілуі бек шатландыра. Ол альбом түзу хақында мен хабар етті, мен фотолар жібердім міне. Уникаль эксклюзив фотоларын жібердім Мерхан ағаның. Ол заманда бітәліне бұл қазіргі замандағы цифровой фотоаппаратлар жоқ. Шол теге сабын сауытында түшіресің, елді кинолар әйбәт шыққанлар көресің. Шахысының зорлығы мен дұл, енекенің зорлығы ма. Ол бек матур шықтылар ол карточкалар есен сау. Бар, міне алдағы тапшыларда біз ағаның халыққа да жеткіріміз. Шынында Мерхан аға білен шоқ түкі баралашырға тұр келді. Хатта енді міне әдебінің беш томлығының, беш томлығында, бешінші томында менің халықта ол беш орында жазып та кете. Бұл енді демек, мені бәз мүкіп мен аның хақында сөз етерге хақым бар деген сөз. Чүнкі өз китап Әмірхан аға өзінің мақалаларында іске алып кеткеш деп айтты. Іске алып. Шынан да Әмірхан аға біздің ең зор жазушымыз. Біз аны бик іске алабыз. Шынан да ең биік жазушымыз деп атай алабыз біз аны. Әмірхан аға соғыстан соңғы әдебиет, бірі 60-шы жылдарда жепшеклік шырында башланған әдебиетінің башында барды ол. Аның әйтілмеген васиаты ол академик Тенішев айтты мұны Әмірханның 90 жылдық юбилейінде мен оны істеп алдырдым. Әтхан Рахимұлы Тенішев, бұл бүгінде СССР замандағы академик, СССР Пәндер академиясындағы. Ол айтты енді әйтілмеген васиат білен татар әдебиеті тарихында яңа шүр дәуір ашты деп айтты. Шынан да ол бик хақ еді. Қазір енді оның басқа әсерлерінде шулай деп санайлашын, ки ол әдебиеттен новатор болды. Әлбетте Әмірхан ағаның ұсталығы, таланты, міне бүйік деген сөзіне айтасым келе, менің бүйіклігі, міне мұны тамашашылар еске алсынлар, міне Фердат Пакудашыла біз бүйік оқын мүнесебетлерде болдық. Бүйік көп аралаштық, аның тұрда китап та яздық, іптешім білен, бүйік көп білеміз аның тұрмыш хақында да. Фердат Паның бір сөзі бар, Рауф, бүйік сөзін қолланма, бүйік сөзіне ақын келме. Йогисе хазір қоя қорама, қойса артист келсе де, мұң алихасы деп жазалар. Алиха бетінде Алла деген сөз. Алла бір өгіне, келген бір артистқа Алла деп айта башласақ, көпке кете бетінде, мәжүсілікке кете. Деп шайырып та сөйлешіп Алла тұрған дейік. Шыма көре енді мен Әмірхан аға енекеге бүйік сөзін қолландым. Мұстайға Кәрімге вақытты білен, Фәрдәбе Құдашыға да хақында жазғанда да ол сөз болды, Илхам Шакиров хақында да. Ләкін көп түгіл, көп түгіл. Міне бүйік жазушы біз ол. Һәм аның бүйіклігі нәрсе ясың дейсең, Әмірхан аға Тресакойсы шағырының, Тресакойсы әдіпнің бүйіклігі, зұрлығы, талантлығы нәрседе көрінем. Мұның үшін китабын ашарға керек, оқи башларға керек. Шағырының есе еңекенің китабын оқи башласағыз, бір хикаясын оқыса, екіншісін оқи, екіншісіне, үшіншісіне айырлы алмайша оқып шыға шақсыз. Әм енді китап тамамланғанда сіз күнмен бір шолада башлайық, бітә бит, тамамлана бит. Ашықмасқа керек, ертеге оқырмын әлде пәтті тәмілет, шырт тәмілет созарға да мүмкінсіз. Мені бұйын деп, ғади дәрежеде деп айттың енді, психологик халет дәрежесіндегі талантының белгісі деп айттырған мүмкін. Мені енекінің кейфегіз болмағанда, кейф түшкенде түрлі халлер болғанда, тұрмышта түрлі халлер бар. Енекінің кітапларын оқыса, сізге ол ердәм етешек, сізге ол сізіне ол көтерешек, сізінің рухына, кейфіне көтерешек. Міне бұл хақта біз Туфан Ағай Мингөлімен сөйлескен едік, бір қызыққына сөз шықты. Міне де Тресакойсы кітабын оқи башлағаш, мен кітап артында, әсер артында шахысын көрем дейді. Жазушының шахысын, кішісін көрем. Һәм әгер де ол қызықлы кіші болса, мен оны оқимын дейді. Кіші қызықлы кіші болмаса, отсалар да мен ол кітабын оқимын дейді. Міне сондай бір қызықлы фикір еткен еді Туфан Ағай Мингөлімен бұл жақтан қарағанда. Әлбетте Әмірхан ағайдың Тресакойсы әсері оның қызықлығы, талантлығы аның шақысы біле білгені. Біз білеміз енді Әмірхан аға енеки бек зор шақыс біздің. Аны енді Туфан Ағай Мингөлін біздің әдебиетіміздің соңғы мұрзасы. Әм енді ол мәңгілікке күшкеш, ол күнделігіне жазып қоя. Әмірхан енеке кетті деп айттылар. Әдебиетіміздің соңғы мұрзасы кетті. Біз мұжиклар жиылышып қалдық деп жазып қойған. Әм азатта ол шошы сөзлерін анализлы Туфан Мингөлін. Әм әйте, мені мен аңды ұйлап, кішілер ұйлетіргандыр ұйлап, анализлап, жазып қойғандыр деп. Мен аңды ала жазмадым.
нәрсе көңілімә келді, соны жазымда қойдым дей. Демек, бұл ең дұрыс сөз болып шыға. Мен шул жақтан қорғанда шынап та енеке, Мұрза енеке, оның шахыз зорлығы, оның ижатының зорлығын білгелей. Бүгін мақтабар шахыздары бізді рубрикасында Рауф Идрисов, Рифқат ұлы. Рауф қардаш, енді ағашының көлегесін, қияшының яқтысын, ұшақның жылысын айырып болмаған кебік, біз де халқыбыз Әмірхан Еникейнің рухынан айырылмабыз. Шынки ол артында бір яшілік қалдырды. Хәм алар аның ізіннен барашақ. Мұна сәбәтінден файдаланып, аның мирасы неқадар дөәмлі болашақ. Хәм қазіргі заман ижат етушілеріміз, шағырларымыз. Мұна сіз профессионал журналист көзілігіннен бәқітлі келешегі біз нешік дауам етешек. Бұ сұрауға Татарстанның қалып жазышысы, Әмірхан Агенекін яқын дұсы, фекірдәші Аяз Абы Гүләжіп балырақ деп жауап берген еді. Ол енді келешекте, келешек ғасырларда біздің халқыбызның қолында Әмірхан Агенекі китаплары, аның әсерлері болашақ дейді. Әне бұл бік аның зор абыройына таянып, әйтәмінде шынан да Әмірхан Агенекінің ижаты өлімсіз, классик әсерлер өлімсіз бейтінде, алар мәңгілік. Һәр яңа буын классиканы оқып, бірден жазушыны аңлай, ол шырын аңлай, ол сүретләген шырын аңлай, екіншіден өзін аңлай, үз шырын аңлай. Бұл яқтан қорғанда Әмірхан Агенекі шынапта классик. Біз енді аның өзара сөйлескенде мен аңа сіз енді тірі классик деп жіберейім, ол риза болмайды. Әмірхан еді, жоқ-жоқ, олай деп тірге ярамай. Классик есімін бары тек тарих әм халық қына бере алады. Біз енді шындай рак сөйлешілер болды. Әм бұл шырақта енді міне бұл күндерде, міне бұл атнадан башылап, 19-нда шығашақ Үміт газетінде Әмірхан Агенекінің «Біргіне сағатке» деген хикаясы басыла. Құрметлі тамашашылар, міне шу хикаяны оқып қарағыз алсыз. «Біргіне сағатке» деп аталау. Әм шында енді Енекінің бір хикая мисалында да жетті ашылай бет. Оның ұсталығын, оның талантын көрешексіз. Онда кішілерінің ішкі жанының көп қотламларын көре білу, кішілерінің яратуы, оның гуманизмы, кішіліклігін әр біргіз тұяшақ, сезешек, оңлаяшақ, һәм аның белән теләктәш булачақ. Шуңа күрә изге сәгатьтә мин сезгә фатиха бирәм. Шу Өмет гәзитенең киләсе саннарындагы Әмірхан Агенекінең бер генә сәгатькә дигән хикаясын укыгыз. Бу тәкъдим һәм сез шуннан да Әмірхан Агенекне шунда ук яраташаксыз. Һәм аның язылу тарихында ул сөйләгән иде. Сез аңа инде әйтеп киттем мишек булганын, нинди рәкәлләр булган, ләкин дуларны күчергән шушы яңа коргалыга аның кара куш дип атый инде ул. Һәм тимер юл бүтәндә бер яртыгына километрдан нашу халықта енді шушы қорғала күшіріп, тегінде фронт тересінде болған вақиғаны күшірі. Рауф қардаш, мына туфрағын алтын шешсәлерді жетмей біздің туған елдерге деп, яза өзінің хикаяларында Әмірхан бабамыз, шынки біздің ел сандуғаш тайрар жер деп исбат ете ол өзінің фикірлерін. Мына баштағы сөйлешуге, яңадан саяхатларға айданып қайтық әлі. Аның туған елге мұхаббәті. Хәм келір буынларға мұхаббәті. Ол бит яшларыны келешәкнің инженериясы, яшларыбыз келешәкнің архитекторлары деп келір буынларға, халқыбызға, туған туфрағына, батырына мына шулай үміт һәм мұхаббәт уята. Әмірхан аға енді кешінінде татар әдебиетінде ол Башқұртстанның тулы вәкілі елшесі, елшесі шынан да. Ол енді туған, бүтін ижатаның туған жерде өсіп шыққан. Хәм Башқұртстанның вақиғалары сүретлермесе де, ол енді бүтін дүнияға, бүтін болған әсерлерінде Башқұртстан кішісі болып қарай. Хәм енді ол, мәселен, Башқұртстан татарларының өзінше энциклопедиясын бере аның ижаты. Аның енді шул уақытта түмен этнографик группа деп әйтік татар халқының түмен. Қотламының да ол бек тирен текшерген мұрзаларыны, текшерген, білген, аңлатқан кіші. Мен де мұрзалар деген сөз ешіға, Әмірханаға мұрза дейбіз. Түрлі мүнәсәбәт бар, ләкен мен де шынан да мұрза сөзіне бек ихтибарда етмеген болырым. Ләкен Әмірханаға білен оралашу, мені мұрзаларының кем екенін аңлатты.
Менә бу яктан караганда әлбәттәнең соңгы китабы Башкортстан татарларының, Башкортстан татарының яшәү энциклопедиясе әйтергә мөмкин. Һәм шуңа күрә инде без мин әйттем инде Әмирхан аганың зурлыгы Мырзалыгыннан да килә. Мырзалар инде борынгы князь, дворян затыннан дигән сүз, әйсә затлы нәсел дигән сүзне инде әйтә торган Куприн белән бер нәселдән, чөнки Әмирхан ага белән туган авылына баргач, ул инде күрсәтте, менә Еникиевларның, чыннан да яңа Каргалда Еникиевлар бик күп ул. Менә теге штат янады, Еникиевларның кылынчаклары инде, иң зәһәрләре инде. Менә шундый күрәсең бик күренекле нәсел булган ул вакытта. Һәм ул легендалар белән авылда яшәгән, һәм Еники шуны хәтерли иде. Һәм шулардан битендә Куприннең, Александр Куприннең картинасы дип әйтик инде, дәүәнисе чыккан. Шынан да, һәм инде Куприн үзенең татар белән горурланып, түбәтәй киеп йөргән һәм аны баш татар дип тә хәтта атый торган булганнар. Бабай дип тә йөрткәннәр, шул горурланган һәм аның әсәрләрендә Куприн әсәрләрен ойсагыз, шыннан да татар телен мөрәҗәгать итү, татар исемнәрен кертеп җибәрү, татар макал әйтемнәрен тәрҗемә итеп бирүләр шул бар әсәрләрендә, һәр әсәрендә диярлек бар шуңа күрә. Шыннан да менә бу Кардашлык, бәлки, аның менә шул психологик тирәнлектә дә күренә торгандыр. Без әйттек инде, иҗат шәхестән башлана. Әмирхан аганы шакырып алдык, һәм менә 19 августта, 1994 елда, 85 еллык юбилей елында без инде киттек Каргалыга. Һәм хәтта бер кызыклы хәл дә булды, безнең машинаның уң як тәгәрмәче, алгы тәгәрмәче шартлады, бик шәп барганда. Ләкин менә шундый нидер бер могҗиза булды, Әмирхан ага алда утырган битендә, машина буркаланды, һәм Аллага шөкер тукталды. Кырыга чыгып инде төшүп китәм дигән җирдә тукталды, бик тирән шөкер алдыннан. Менә бу да бер мөгҗиза булды, Еникинең бер төрле аның шу асыл затлыгы, аның диндер бер изгелеге дә булгандыр, безне бәлки куткаргандыр. Мисал Мөлеков Әмирханага чыктык һәм машинаны киләгәнче без инде бик күп темаларга сөйләшеп өлгердек. Каргалы кешеләрендә Исәннәрмесез. Каргалы кешеләре, каргалы киленнәре монда. Каргалы киленнәре, рәхмәт. Шулай сагынмысыз. Сагынмысыз алайлар. Хөрмәтле Әмирхан, рөхсәт итегез сезгә бүген безнең әкиегенә. Сезгә уңышлар, сәламәтлек телибез. Сезгә Бөтенәй күңел тасы. Шәшкәләр кебек матур булыгыз. Ой. Яңа Каргалда тау башына мендек. Тау башына менгәч менә оператор Илдар хәтерли торгандыр. Ул инде Ислек кәюләрен тотты да, җиде дә зәңгәр Ислек кәй вакуләрен. Ул инде Русия Шабрис, аны кой бер җирдә бүтнек диләр, мөтлек диләр. Һәм димәк төмәннәр Ислек кәйләр шуны шулай иснәп торганда, кояш батып килә тау башында. Тегендә Каргалы, ушын иснәп тора һәм шушы кадр бар безнең фильмдә. Менә Илдар шундый матур төләктереп алган, Ислек кәюләрен иснәп тора Енеки. Шул истә кулашына соң инде безне инде бик яхшы каршы алдылар анда. Аслаев исемле совхоз директоры безне бик яхшы каршы алды. Һәм шунда тау башында янып тора, утыбыз янып тора. Һәм анда шундый кылган урын килеп чыкты, кылганнар. Әмирхан ага килде дә кылганнарның башын сыйпап йөри башлады. Менә шулай башын сыйпап йөри. Һәм былай ди инде, август айы, 19 август. Сез дә картайгансыз, сез дә картайгансыз, мин дә картайдым. Сез дә йөгермисез, мин дә инде йөгерә алмыйм хәзер дип, тегеләрнең башларын сыйпап йөри. Шуннан да август айында кылган шулай нитә икән, хәлсезләнә тынычланып кала, йөгерми. Менә шундый бер күрәсең аның рухлары үлә торгандыр, мин шундый бер кызыклы эпизод истә калган. Каргалы кай буе, ай камышлы, камышлары аның тавышлы. Еллар белән еллар бүрек түгел, бу елгысы никтер сагышлы. Шунда ярларны ярлайлар иде, агайлар. Ярый, баш идек, бу бабайлардан калган жерге. Мына бөтен, мына күрәсең мин соңгысыдыр инде бу ярларны күлек күрүче. Мин инде ышанмыйм минем кызларның бу туган балаларының, алардан туган балаларының бу ергә кайтып бу ерне күрүләре мухал инде, икеле. Булырмы, булмасмы ул? Күрәсең, мин соңгы сәдәр инде бу борыннан калган негизге аяк басучы.
Мана сагын деп албетте киттик неге? Экинчи күнде киттик Дәүләкәнгә. Һәм бер кызыклы моментны искә аласым килә. Без инде Әмирханага нигезенә бардык. Нигезенә бардык Коргалда. Коргалда нигезенә килде дә ул. Анда инде бер нәрсә дә юк, колхоз инде бер кичкенә шундый гараж төзеп яталар иде. Күнләр. Кошлар ша инде, кошлар сайсканнар ша, һәм Еники басты да менә ди. Менә ди. Мин ди. Менә аның бүтән туган туфрак дигән хикәясе бар. Туган туфракта Клара ул мин ди. Менә мин Клара басып торам үземнең егезимдә ди. Анда инде аны Коргалыка елгасы бу якта, һәм инде Коргалы таулары анда. Менә кине тизме таулар күренеп тора. Инде безне инде бик яхшылап каршы алды Дәүләкәндә Сәрүәр Әнвәр улы Әйюпов. Мансур Әнвәр улы Әйюповның бер туганы. Бик яхшы, бик хөрмәтләп безне Васлы күл буйларын йөртте. Ләкин инде яңгырлы көне, болытлы көне. Су керә алмадык, без су кыйн алмадык. Әмирхан шунда әйтте, менә минем васыят ди. Васлы күлдә су кер ди. Аны бик шифалы су ди. Син мине мутлак рәвештә эшлә, Васлы күлдә су кыйн дип әйтте. Менә быел да мин Васлы күл ягына барып чыгара торып килдем, ләкин менә су кыйнырлык көн булмады әле. Мен инде шушы Әмирхананың Шо әйтелгән бер васыятын, әйтелмәгән васыят дигән хиясе бар, менә әйтелгән васыятын тәсе бар. Соңыннан менә Әмирхан ага белән соңгы очрашуда, без инде ул Наҗар ага Нәҗминең кунагы булды соңгы очрашуда. Наҗар аганың якын дусты булды, менә Уфага килгәч тә, менә Шәрик радио чакырып китергәч, беренче шәйтеп без Наҗар ага Нәҗми яна шаптык. Ашыга-ашыга, беренче булып кергән кеше ул Наҗар ага Нәҗми булды. Ул кардиология үзәгендә 300-нче палатада ята иде. Бик узак алар булган хәлләр турында сөйләштеләр. Ике аксакал сөйләште, ике дус сөйләште. Менә соңгы очрашуда инде менә Наҗар ага Нәҗминең 90 еллыгындагы бит путевка белән китте. Оргамак санаторийына шундый Мирханга килгәч без дә килдек. Вертепа Кудашева белән бергәләшеп килдек аларның хәлен белергә. Шундый Мирханга миңа әйтте, ни ди, минем дишерем ни инде бик җитте инде ди. Менә ди, ярый әле минем дейді, мен әшу васиетлерім қола дейді. Менім әйтілмен васиет әсәрі ол бітті шедевр дейді. Ол мәңге ешейшек. Менен сұн қола шау ол дейді, мәңге ешейшек. Ол шедевр дейді. Шынан да мені әйтілмен васиет, тәр біргене де татар кішісі еғанда барса башқырт геройлары, башқырт образлары, башқырт тұрмышын алынған. Бәйізді бүк бай біле кеткен сүжетке құрылған бетінде бұл әсәр. Хәм шынан да мені ол шедевр ол ешейшек дейді. Ол екі әдебиетінің классик әсәрі дейді. Мәсәлән дә бу Мирхан аганың бу алдан күрешендәген мин күреп торам инде киләчәктә аның бу әсәре мәктәп дәреслекләренә башкорт әдәбиятын татар әдәбиятында керер дип уйлыйм инде. Тагын бер күңелдә бер әйбер инде без инде Дәүләкәндә аның туып үскән йортында булдык. Анда тумаган үскән йортында булдык. Анда әле кешеләр яши иде. Ике катлы, аскы этажы тош, өскү этажы агачтан инде. Безнең анда ләкин Әмирхан аганда кермәде. Анда инде башкалар яшиди, минем кирәсем килми тыштан гына карыйм ди. Кермәде. Һәм шунда күңелгә ой килде. Анда инде хәзер менә бүген көндә инде без барганда юк иде әле, хәзер яшел төстәге такта куйганнар. Әмирханның яшәү турында хәтер тактасы бар. Шыннан да Әмирхан ага инде ки уфаны бик сагынып кайткан иде. Ул кайтуында без инде теләгән җирне алып бардык. Роза исемле туганын алып бардык. Аннан соң инде 19 елда граждандар сугышы вакытында Әмирхан Еникеләр гаиләсе Уфага күчеп килә һәм яңа күпер Новомостовый урамындагы бер йортта яши. Без ул йортны барып күрдек. Менә мин аны бу көннәрдә ихтибар итеп карап алдым, хәтта фотога төшереп алдым. Бу инде бик искергән, бик картайган исен әле ул йорт. Ул йорт яна бардык без. Һәм анда инде менә шул Уфаны Шапай дивизиясе алган моментларны сүрәтли, мәсәлән, Еники Мәҗид Гафуринның улы Әнвәр белән бергә оралашуы көннәрен искә ала үзенең соңгы китабында. Шуңа күрә бу да истәлек йорт. Мына ул пролетын шартлаткан булганнармы? Әйе, мына шушы, мына мен. Алгы ягына ебит. Әйе, мына беренче пролет мына шушы ярга якын башы белән. Икенче әйе. Суга кадалган иде. Тиге башаның баганасы үстендә калган. Ә бу башы төшкән иде суга. Менә шуны, значит, кызыллар күтәрттеләр. Аны аклар бит, нитләр инде. Шартлатып киткән булды. Шартлатып киттеләр. Ак
var, kızım var indanı şolay kütarıp koydular. Ol indi özüne göre bir tantana buldu. Onda müzik oynadılar, halık ziyildi. Biz malaylarla netip yügürüşüp bardık indi şonda. Ruh kardeş, nak galimler biz aytkanşa, kağızga yazılgan söz, fikir, ol ızın gömürlü bula. Demek, Amir Khan babamız Yenikeyev, ol bide vatanıbızga, milletimizge, tuğan tilimizge, onun bayrağına aşık bulgan kişi. Aşık bulu demek, muhabbetnin en yukarı noktasında bulu demektir. Aytıgız ali, Amir Khan babamızın mirasın, onun şuşa ilimizge, muhabbetinin yukarı noktasın, neşik biz saplayışak biz, bizge nindi ғамәлләр қылу керексің. Шынында Әмір хан аға Еркенің есімін мәңгіләштіру Қазанда бик зур темалар белән бара деп әйтерәм. Анда инде аның исемдә урамда бар. Хәзер фильмнар төшерәләр. Шулай бик күренекле режиссерлар аның иҗатын әмрҗага әйтеп спектакльләр чыга. Безнең Башкортстанда да Әмір хан аға Еркенің исемін мәңгіләштіру мөмкинлекләре бар, чөнки ул яшәгән үскән йорт Дәүләкәндә исән сау, Дәүләкән зур шәһәр түгел. Аның өчен андый бөек шәхеснең булуы үзе бер мәртәбә, һәм аның исемен мәңгеләштерү үзеннән анда музей, дом музей кебек әйбер оештырганда ул бик яхшы булачак. Чөнки Әмир хан ага инеки ул мәңгелек классик, һәм ул Башкортстанның чын-чыннан патриоты иде. Һәм аның исемен мәңгеләштерү безгә бик кирәк. Әмир хан ага инекинең үзенә ул кирәкме инде менә? Бізге керек ол, бізге, шынки аның есімін мәңгіләштірсәк, аның тұрда һәр бір оқушы бала, һәр бір аның яқташы, Дәүләкәндәге, Благовардағы яқташлары білсе, аның тұрмышын үйренсе, несінен жібіне қадарлы тұқай етмішлі. Ол бізге ешерге ердәм ете, ол бізге кіші бұларға ердәм ете, шахыс бұларға ердәм ете. Кіші есімін лайықлы өмір жылында үтү үшін керек бізге Әмір хан аға Еркенің есімін мәңгіләштіру. Құрметті тамашачылар, бүгін мұқтабар шахсларыбыз хақында деп есімленген рубрикада ғалим, танылған журналист, доцент, Үміт газетасының қызметкері Рифқат ұлы Рауф Идрисов жанаптары болды. Бүгінгі программамыз Иләргізге ям, ашларығызға тәм, ирәкләрігізге илхам тағдыр әйләсін. Бик яқында ұшырашқанға қадар, исән, имен болайық қардашлар.